достар! Эфирде өздерің жақсы көретін спорттық интеллектуалдық шытырман бағдарламасы. Марғұлан, бүгін достарымызға бокс жайында айтып берсек, қалай қарайсың? Әрине, қарсы емеспін. Достар, бокс дегеніміз арнайы жұмсақ қолға киіп, шаршы алаңда жұдырықтасатын спорттың бір түрі. Жекпе-жекке шыққан екі ойыншы қарсыласына дәл соққы жасауды көздейді. Шытырманның шыныққан шымырларының арасынан да болашақ олимпиада чемпиондары шығуы әбден мүмкін ғой. Олай болса, шытырманның чемпиондарын ортаға шақырайық. Алғашқы қатысушымыз батыл да шымыр Фариза. Сәлем, достар, менің атым Фариза, 10 жастамын, Астана қаласынан келдім. Екінші кезеңге өткеніме қуаныштымын. Ақылды да білімді Талшын. Сәлем, достар, менің атым Тымақбай Талшын, 10 жастамын, Астана қаласынан келіп отырмын. Қиындыққа қарамай, тек алға ұмтылам. Зерек те білімді Ерасыл Батыр. Сәлем, достар, менің атым Ерасыл, мен 9 жастамын, Қарағанды қаласынан келдім. Менің мақсатым шытырмадан жеңіске жету. Олай болса, жанкүйерлер бөлмесіне барып, мен сендерге сол жерден қолдау көрсетейін. Ойыншыларымыз сақадай сай дайын, қанекей алға! Шытырманның қызығынан қалма! Бірінші кезең лабиринттен жол табу. Бұл кезеңде ойыншы сегвейге мініп, белгіленген бағыт бойынша жүріп отырып, лабиринттен жол тауып шығуы тиіс. Қолына арбалет алып, нысананы көздейді. Алғашқы кедергіміз лабиринтті бастайтын Фариза. Жанкүйерің? Әжем. Әжеңе жалынды сәлем. Сәлем. Фариза бүгін әжесінің ақ батасымен жеңіске жетеді деген сенімдеміз. Кеттік. Шытырман бағдарламасының бүгінгі санын бастаған Фариза лабиринт бөлмесінің табалдырығын аттаған сәтте дұрыс жолды тапты. Бәрекелді. Жарайсың, тура жолда келе жаттың. Енді мәреге апарар бағытты дәл табатынына сенімдеміз. Бәрекелді. Міне осы тұста лабиринт бөлмесі де аяқталады. Ал нысананы дәл көздеу үшін әрине өте қырағы және мерген болу керек. Міне қарудың шүріппесін басқан сәтте ұшқан жебе ұпай олжалаған жоқ. Ап, өсің етпейді. Бәрі алдап, Фариза, саған сенеміз. Лабиринттен адаспай өтіп шығу оңайға соқпас. Дегенмен Талшын, бұл кезеңнен бірінші айналымда оңай өтті. Екінші айналымда одан да жақсы нәтиже көрсетеді деп сенеміз. Жанкүйерің? Әпкем. Әпкеңе жанкүйерлер бөлмесіне сәлем. Сәлем, сәлем. Ойынға дайынсың ғой? Дайынмын. Ендеше кеттік. Талшынның аяқ алысы жаман емес, және ол сегвеймен өте тамаша сырғанайды екен. Тек осы бұрылыста сәл уақыт жоғалтқаны болмаса, өзге жолдың барлығын жылдам бағындыратынына сенімдіміз. Бұрын сонда сегвеймен жүріп көрген сияқты. Міне, Талшын зулап отырып, мәреге жетті. Енді нысананы дәл көздесе, онда осы кезеңдегі уақыт көрсеткішін жақсы деңгейге жеткізеді. Мүлт кетті. Талшын, бәрі алда, жеңісті қолдан бермесек. Ерасыл, бүгінгі ойында саған жанашыр болып қолдау көрсетуге кім келді? Анам. Анаңа жалынды сәлем. Сәлем. Ерасыл ойынды бастауға дайын, олай болса алға. Ерасылдың аяғы алысы жаман емес депті ол көзді ашып жұмғанша, лабиринт бөлмесін бағындыратын дәрізді. Ерасыл алға, биікке самға. Алғашқы таңдаған бағыт әрине мәреге апармасы анық болатын. Соны оққан Ерасыл дереу кері бұрылып, міне осы дұрыс жолды тапты. Бәрекелді, кезекті бұрылыста да қателескен жоқ. Жәрәйсің, ол сегвеймен тамаша сырғанайды екен. Ал енді қаруды қалай атар екен байқап көрейік. Міне, межелі тұсқа келіп тұрды және нысананы қарауылға алған сәт 60 ұпайы. Тамаша, 60 ұпай! Жақсы өткіз!
Екінші кезең теңге әлу. Ойыншы арқанға байланған қозғалмалы атқа мінген соң, еңкейіп жерді жатқан теңге тола алты қапты іліп алуы дейіз. Сосын оларды шеңберге дәлдеп салуы керек. Екінші кезеңіміз қазақтың ұлттық ойыны. Сайыскерлерімізге сәттілік тілейміз. Фариза, алға! Теңге әлу кезеңінде әрине ең бастысы ол шабандоздар тәрізді шебер болу. Фариза алғашқы теңге толы қоржынды. Міне он қанаттан іліп түсті және оны шеңбер қазандыққа дәл тастады. Келесі қоржында кезек күттірмей, осы маңға түсетіні белгілі. Бәрекелді. Он қанаттағы теңгенің барлығын іліп алып, оны шеңбер қазандыққа тастаған Фариза сол қанатқа көшті. Міне нағыз шебер екенін байқатуда ал қазір саусақ ұшында тұрған теңге толы қоржынды өте тамаша әдіспен іліп түсті. Бәрекелді. Керемет! Соңғы теңге қане Фариза? Жанкүйерлердің үмітін ақтаған Фариза бұл кезеңді тамаша нәтижемен аяқтады. Тамаша! Талшын, тақымың мықты болса. Олай болса, келесі шабандоздың уақыт нәтижесі қалай болар екен байқап көрейік. Міне талшын алғаш болып осы сол қапталдағы теңгені іліп түскен және кезек-кезегімен оң қапталға ойысып, ол тараптағы теңгелерде дәл қазір іліп түсетініне сенімдіміз. Қабат деген ай, саусақ ұшы сырып өтті. Алайда бір теңге толы қоржынды олжалады. Шеңбер қазандыққа тастауда мүлт кетіп жатқан жоқ, ең бастысы осы әрине. Енді екеу қалды. Міне жанкүйерлер тарапы дәл қазір осы тұста теңгенің санын байқап біліп бақылап отыр. Сондықтан мұқият болу керек, бәрекелді. Енді соңғы теңге толы қоржында қазандыққа дәл сүрсе, онда бұл кезеңді жақсы нәтижемен аяқтайды. Бәрекелді. Жарайсың. Ерасыл, дайын болсаң, іске сәт. Ерасылдың тұлпары міне тербеліп жүйтке жөнелді. Ал алғашқы теңге толы қоржын қабәттегіне шеңбер қазандыққа дәл түскен жоқ, алайда бұл олқылықтың орнын толтыруға болады. Бәрекелді. Де, бірінші сәттің сабағы қажет болған екен. Енді барлық теңгені дәл сүретініне сенімдіміз. Міне, арғымақтың оң сауырынан иіліп, теңгелердің барлығын іліп түсті, енді сол қанаттан. Осы теңгелердің барлығын шеңбер қазандыққа түсіруге талпынып жатыр. Берген бол, керемет! Және соңғы теңге толы қоржын осымен екінші кезеңді де аяқтады. Тамаша! Екі кезеңнің уақыт көрсеткіші бойынша Ерасылда 26 секунд, Фаризада 1 минут 33 секунд, Талшында 1 минут 41 секунд. Үшінші кезең лазер бөлмесі. Бұл бөлмеде лазер сәулелері әлде қайда күрделеніп құрылған. Ойыншы сол сәулелерге тиіп кетпей бөлменің соңына дейін жетуі керек. Лазер бөлмесі тек ептілерге, алғырларға арналған. Ал сайысы бірінші болып бастайтын Фариза. Кеттік! Лазерлі бөлме және жасыл жіп тәрізді осындай тор құрылған. Алайда бұл лазер сәулелері, сондықтан әр түрлі әдіс таңдап осы тұстан өту керек. Міне, Фариза жауынгерлердің әдісін таңдап жер бауырлап алғашқы сәулелерден өте шықты. Алайда бір сәулені байқамай қалды. Мұқият болу керек. Себебі осы лазер сәулелердің ең көп орналасқан тұсы да міне алда. Тағы да бір лазер сәулесін қиып кеткен екен. Дегенмен бұл үлкен қателік емес. Соңғы сәулелерге де жетті және олардан өтетініне сенімдіміз.
Фариза бұл кезеңді бағындырып деп айтуға толық негіз бар. Қане, бәрекелді. Талшын, сәттілік серігін болсын. Абай бол, сақ бол, епті бол. Міне, талшын, уақыт жоғалтпастан лазерлі бөлмеге жүгіріп кірген алайда, бұл тұста аса мұқият болу керек екенін ескерді. Міне, бір емес, бірнеше лазер сәулелерін қиып өтіп бара жатқан талшынның таңдаған әдісі сәл өзгешелеу екен. Дегенмен, жылдамдығы жақсы. Талшын лазерлі бөлмені бағындырды. Жарайды, талшын. Ерасыл дайын, ендіше алға. Нағыз лазерлі бөлмеде өте тамаша тәсілдер қолданып, өте шығатын Ерасылдың алғашқы сәулелерден өткенін байқадық және ол құпия сарбаздардың әдіс әрекетін өте жақсы білетін тәрізді. Өрмекшінің торындай құрылған бұл лазер сәулелеріне тиіп кетпей өту үшін дәл осы Ерасыл қолданып жатқан тәсілдерді меңгеру керек. Олай болса, алға! Міне тіпті осы лазерлі бөлменің ішіндегі тұманның өзі де көзді байлап бізден қатысушыларға сәл қолайсыздық тудыратыны анық. Алайда бұл күрделі кезеңнің барлығы шытырманда шыңдалған қатысушыларға бұйым емес екені белгілі. Ерасыл лазерлі бөлменің соңына жетті және соңғы сәулелерден өтті. Жарайсың. Керемет! Төртінші кезең жартас. Бұл кедергінің бағыты қиындай түсті. Қатысушы жоғары қарай тез өрмелеп қана қоймай, өзінің ептілігін көрсетуі тиіс. Биік жартасымызға өрмелеп шығу оңай емес. Фариза, сондықтан да сен бар күшіңді салып тырысасың деп сенемін. Нар тәуекел! Жартас биігін бағындыру үшін жігерлі және өр мінезді болу керек. Сонда ғана осы ұзарышыңға еркін өрмелеуге болады. Ал шытырманның қатысушыларында бұл қасиет бар. Сондықтан жартас биігін бағындыру Фаризаға қиын болмасы анық. Дегенмен кез келген жарыс жолы оңай емес. Оны бағындыру үшін талпыну керек. Дәл қазір алғашқы айналымдағыдан екесе биіктей түскен бұл жартас биігінің осы тұста қызыл шатқалы бар. Одан айналып өтуде күш пен айла тәсілді талап етеді. Ал Фариза бұл кезеңді бағындыруға жақын, тек осы аралықты өтсе болғаны. Бәрекелді! Міне, төрешілер тұрған маңға жақындап келе жатыр. Аталған аймаққа аяқ созған сәтте төреші қызыл жалауды көтеретіні анық. Олай болса, Фариза бұл кезеңді бағындырды. Керемет! Талшын биікті бағындыруға дайын, ендіше алға қанатың талмасын. Міне, талшын барлық кезеңде бірде бір секунд уақыт жоғалтпастан жүгіріп бастайтын сондай жақсы әдеті бар. Яғни бұл жарыс рухының бір бөлігі. Сондықтан талшынға сәттілік тілейміз. Осы тұста қай тұтқадан ұстау керек, соны бақылап бағамдап алған тәрізді. Я, сәл тынығып алуға болады, алайда жылдамдықты арттыруды ұмытпау керек. Міне, бір минут уақыт жартас биігін бағындыруға жетті. Енді қызыл шатқалдан өтіп, бұл кезеңге нүкте қоятын аймаққа қарай бағыт алу керек. Бәрекелді! Жарайсың, талшын жартас биігін бағындырды. Тамаша, тамаша! Ерасыл алға, биікке, самға! Ерасыл
жартас бегін бағындыру кезеңінде. Міне алғашқы сәтте осы тұтқалардан ұстау барысында қол тайып кеткен тәрізді, дегенмен дереу алғашқы айналымдағы өнерін қайта көрсетіп, бұл кезеңді санаулы сәттің ішінде өтетініне сенімді екенін байқатты. Міне көзді ашып жұмғанша жартас биігіне жетті. Қызыл шатқалды айналып өтті. Және бұл кезеңге нүкте қоятын аймаққа жақындап келе жатыр. Оң қанатқа ойысқан сәт, я бір құлаш қашықтық бар, соны еңсерсе болғаны. Келесі кезеңге жолдамалады. Міне Ерасыл жартас биігін бағындырды, бәрекелді. Тамаша, Ерасыл, жарайсың. Бесінші кезең аспалы көпір. Бұл сынақта ойыншы екі қолына екі допты қысып алып, дене тепе-теңдігін сақтап, көпірдің келесі жағына жетуі тиіс. Фариза, теңселіп тұрған көпірден өту үшін епті әрі шапшаң болу керек. Кеттік! Аспалы көпірден жүгіріп өтуге талпынған Фариза бұл кезеңді бағындырды, жарайсың. Керемет! Талшын, аспалы көпірден қолындағы доптарды түсіріп алмай жылдам өтуің керек. Кеттік, уақыт басталды. Талшын да аспалы көпірден жүгіріп өткісі келген алайда құлап қалды. Енді екінші мүмкіндікте мүлт кетпеу керек. Қанеке, бәріңіз бірге. Талшын! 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 Ал талшынның жүзінде қобалжу емес, күлкі бар. Өте тамаша. Себебі жеңіске жету үшін қандай қиындық болмасын қабақ шытудың қажеті жоқ. Міне, талшын бұл кезеңді де бағындырды. Керемет! Тамаша! Ерасыл, келесі кезек сенде. Сәттілік серігің болсын. Алға! Ал Ерасыл тепе-теңдікті сақтап, әр адымын санап басып, міне, осылай асықпай аспалы көпірден өтті. Жарайсың, Ерасыл! Бес кезеңнің уақыт көрсеткіші бойынша Ерасылда 3 минут 33 секунд, Фаризада 5 минут 4 секунд, Талшында 6 минут 15 секунд. Алтыншы кезең айналы бөлме. Ойыншы айналы бөлмеге кіріп, 1 минут ішінде қабырғаға жабыстырылған магнитті бөлшек бейнелерден сурет құрастыру керек. Үлгермеген жағдайда ол төмен құлайды. Пазл құрастыру адамның логикалық ойлау қабілетімен қатар зеректігін дамытады екен. Фариза, сондықтан да айналы бөлме сайысының саған берер пайдасы орасан зор. Ал жарыс жеңімпазы атану үшін, яғни шытырманның бүгінгі бағдарламасында қалған соңғы кезеңді өте жақсы нәтижемен аяқтау керек. Олай болса, айналы бөлме және асауды үйрету кезеңдері қалды. Айналы бөлмедегі жұмбақтың жауабын табу үшін Фариза жылдам өнер көрсету керек. Фариза! Фариза! Берілген уақыттың сәт санап сырғып жатқанын байқап отырсыздар. Мәне айналы бөлменің едені де ашылатын тұс алыс емес, алайда уақыт бар. Сондықтан барлық сурет бөлшектерін дұрыс жапсырып үлгеру керек. Мәне Фариза бұл кезеңді аяқтады, бәрекелді. Керемет, жарайсың. Керемет, Фариза, жарайсың. Біздің Фариза өте зерек екен. Талшын, айналы бөлмеден құламай шығуыңа тілектестір. 1 минут уақыт кері санақ жүйесі бойынша сырғып жатыр. Міне, талшын айналы бөлмеге кірген сәтте дереу осы жұмбақтың жауабын табу үшін жылдам өнер көрсетуде. Расында да санаулы сәттің ішінде шытырманның батыр балақай бейнеленген суреттің негізгі нобайын шығарды. Енді өзге қиындыларды дұрыс қиюластырса, бұл кезеңді өте жақсы нәтижемен аяқтайтыны сөзсіз. Талшын! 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 Әлі 30 секунд уақыт бар. Дегенмен бұл жартылай ашылған айналы бөлменің едені талшында жарыс жолынан тоса алмайтыны белгілі. Дегенмен
жылдам өнер көрсету керек, және аз ғана уақыт қалды. Ал дәл қазір қолға ұстаған сурет бөлшектері ол осы қиындылардың сол тарапына жапсырылу керек. Бақылап көрейік, байқап көрейік, және үлгермеді. Келесі кезеңде тамаша нәтижеге қол жеткізетініне сенімдіміз. Талшын сәтсіздікке кезігіп қалды. Ештеңе етпей Талшын. Ерасыл дайын, ендіше кеттік. Міне, өткен кезеңдерде өте тамаша өнер көрсетіп, жақсы нәтижеге қол жеткізген Ерасыл бүгінгі жарыс жолында жеңімпаз атанып, келесі айналымға өту үшін әрине соңғы екі кезеңде де тамаша нәтижеге қол жеткізу керек. Ал қазір 10 секундта осы суреттің қиындыларын дұрыс қиюластырды. Бірнеше сурет бөлшегі қалған екен, соларды дұрыс жаптыру керек. Ерасыл, ойын ары қарай жалғастыр, жалғастыр, қане. Міне, көк бояуы бар сурет бөлшегін тауып алып дұрыс орынға қойды. Өзгелерінде дәл осылай ішіндегі бояулардың барысын қарап жапсыру керек. Уақыт аяқталды. Дегенмен Ерасыл әлде бұл кезеңді жалғастыруда. Жарайсың. Еңсең сүрме, Ерасыл. Жарайсың. Жетінші кезең. Асауды үйрету. Ойыншы асау атқа мініп, тұлпарынан неғұрлым ұзақ уақытқа дейін ауып түспеуге тырысуы тиіс. Уақыт өткен сайын аттың жылдамдығы да үдей түседі. Ойыншыларымыз соңғы кедергіде де осалдық танытпайды деп сенеміз. Фариза, алға! Мәне, расында да жарыс жеңімпазы анықталар сәт. Ол үшін асауды үйрету керек. Және осы асау арғымақтың үстінде ұзақ уақыт отырса, сол уақыт нәтижесі сені жеңіске жетелеуі мүмкін. Ал қазір Фариза жүйріктің жалына жабысып алған. Міне, желмен жарысып жүйтке жөнелді. Арғымақта асау қылықтарын үдете түсуде. Себебі бұл кезеңнің деңгейі сарғылт түске ауысқан шақ, енді қызыл түске көшті. Ал асау арғымақ шабандоздан айласын асырды. Қоп, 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 ештең етпейді. Талшын, асауды үйретуге дайын болсаң, іске сәт. Міне, талшын да тақымындағы тұлпарды тырп еткізбей ұстап отыру үшін тізгінді тас қылып ұстаған, және алған бағыттан таймай бұл кезеңде жақсы өнер көрсетуге талпынды. Талшын! Еңсең түсірме, қане. Ерасыл, сәттілік серігің болсын. Уақыт кетті. Олай болса, нағыз шабандоз Ерасылдың өнерін тамашалайық. Міне, батыр болмысын сомдап отқан Ерасылдың дәл қазіргі сәтте басында дулыға, денесінде сауыт, тақымында тұлпар бар, және асау арғымаққа шу деген пәрменді берген сәтте асауат гүлей жөнелді. Міне, тапыршып бір орында тұрар емес, тұмсығымен көк тіреп өзінің асау қылықтарын байқатуда. Енді арғымаққа бас білдіру үшін барынша мықты болып, тізгіннен тас қылып ұстау керек. Жәрейсің, бір минуттан астам уақыт өнер көрсетті, өзінің нағыз шабандоз екенін дәлелдеді. Ал енді асау тұлпар болдыратын болса, онда одан да ұзақ уақыт отыруға мүмкіндік бар. Міне, бәйгенің шабандозындай арғымақтың үстінен сыпырлып түсіп қалған жоқ. Жарайсың, 3 минутқа жуық уақыт өнер көрсету. Ол екінің бірінің қолынан келмес ерлік. Бәрекелді. Тамаша, жарайсың, Ерасыл. Достар, осымен ойын тәмам. 5 минут, 16 секунд уақыт көрсеткіші. Фаризада, жарайсың. 7 минут, 1 секунд уақыт көрсеткіші. Кімдік екен? Сонымен бұл уақыт нәтижесі Талшындыка!
1 минут 39 секунд уақыт нәтижесімен Ерасыл топ жарып шықты. Бүгінгі жеңімпаз Ерасыл! Құттықтаймыз! Достар, ең жақсы нәтиже көрсеткен ойыншы 3-ші айналымға өтеді. Қатысушыларды арнайы дипломмен марапаттаймыз. Осымен бүгінгі ойын аяқталды. Келесі кездескенше, шытырманның қызығын бөліскенше!